Фейсбук парақшамызда Инстаграмға жалғау. Ол үшін Фейсбукқа кіреміз және мына ең соңында тұрған үш нүктені басамыз. «Страница» дегенге кіресіздер, «Создать» дегенді басасыздар. Менде страницалар создать етілген. «Начать» дегенді басып, өздеріңізге товар, услуга ма, личный блог па, таңдап, не, страница создать етесіздер. Мына жерде страницаның атын жазып қоямыз, өзіңіздің атыңызды жазып қоя берсеңіз болады. Осылай создать етеміз. Осындай парақша шығады. Мен үшеу создать етіп қойғанмын, сондықтан создать етпеймін. Енді «Курс математика» дегенді таңдадым. Жоғары жақта «Настройка» деген белгіге кіреміз, «Инстаграм» дегенді кіреміз. Мұнда менде уже жалғаулы тұр. Сіздер сразу пароль, логин сұрайды и жаңа Инстаграмның пароль, логинін жазып қоясыздар. Одан кейін Инстаграмға кіреміз, жоғарыдағы үш сызыққа кіреміз, «Настройка» дегенді басып, «Аккаунт» дегенге кіресіздер, «Публикация в других приложениях» деген кіресіздер да, «Фейсбук» деген таңдаймыз. Мына жерден екіншісін таңдаймыз. Уже біз жаңа создать етіп қойдық страница. «Курс математика» деген таңдадым мен. Сіздер де өздеріңіз создать еткен страницаны таңдап, «Готово» басасыздар. Міне, біздің Инстаграмымыз Фейсбукқа жалғанды. Енді реклама жібере беруге болады.